Ұйқысыздық дегеніміз не? Бұл дерт қалай пайда болады? Арылудың жолдары қандай? Бүгін осы сауалдарға жауап іздейміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қалыпты жағдайда нәресте қанша уақыт ұйықтауы керек? Ұйқы бұл адамзат үшін өте маңызды нәрсе. Балалардың араларында кездесетін ұйқының бұзылу себептері өте көп. Оларда туған нәресте ол ұзақтығы 17 сағат болу керек, туғаннан кейін әрбір ай сайын ол 1 сағаттан да кеміп отыру керек. Ұйқының бұзылу себептері қандай? Анасының аяғы ауыр кезде бір аурулармен ауырса, қан аздығы болса, немесе басқа да ақаулары болса, балада да ақау болуы мүмкін. Сол кездерде кейде болады жүйке жүйесі зақымдануы мүмкін. Сол кездерде ұйқысы бұзылуы мүмкін. Өсе келе балаларда болуы мүмкін, бірақ оны көбінесе неврологиялық жағдайда алып қарасақ, ол көбінесе балаларда неврозбен ауыратын балаларда болуы мүмкін, олардың көбінесе олардың ұйқылары бұзылады. Ұйқылардың бұзылу тек қана нерв жүйесіне байланысты емес, басқа да оның себептері болуы мүмкін. Олар, мәселен, үш құрылысы ауырса, түнгі дәреті тоқтамаса, сонда кездерде ояна беруі мүмкін. Түнді сөйлесе, түнді жүрсе, ондай да болады. Ондай жағдайлар болғанда, атанасы оны бақылап, дәрігерге апару керек. Ондай адамдарда көбінесе қан тамыр аурулары кездесуі мүмкін. Ұйқының бұзылуының тағы бір себебін интернеттің келуімен байланыстырады дәрігер. Түні бойы ойын ойнап немесе әлеуметтік желіде уақыт жоғалтқан балалар күндіз ұйықтайды. Бұл бірнеше күнге созылса, ұйқысыздық ауруына алып келеді, дейді маман. Қазір өте көп Wi-Fi қосылғаннан бері сондай аурулар өте көп кездеседі. 5 жыл бұрындар ондай аурулар көп кездеспейді. Қазір ондай аурулар көп кездеседі. Невроз балаларда болады, ондай балалардың бәрі түнгі ұйқылары бұзылады. Ондай үлкендерде де бар. Ол жылдан жылға солардың саны өсіп келеді. Ол ата-аналары білу керек. Бала ұйықтаған кезде оның сағат 10-нан 11-ге 12-ге дейінгі уақыт ұйықтағаны ол өте маңызды жүйке жүйесіне. Ұйықтау уақытын қадағалайтын адамдардың дені сау болады. Үй үшін сәндеудің тәсілі көп, соның бірі жұмсақ диванға әдемі жастықтарды үйлестіріп қою әдісі. Біз бүгін қарапайым жастықты сәндеу тәсілімен танысамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер? Бүгінгі бағдарламамызда біз әртүрлі жастықшаларды әрлеуді үйренеміз. Мысалы, бізде мынандай жастықшамыз бар қазірге. Бұның кеңдігін біліп аламыз. Мысалы, біздің жастығымыз қазір 35 кеңдігі. Соны білеміз. Матаны аламыз. Матамызды сол кеңдікте кесіп аламыз. 35 сантиметр болса, тігіске қалтырамыз. 37-де 37 қып, 4 бұрыш сызып аламыз. Сызамызда әрлейтін заттарымызды дайындаймыз. Мысалы, біз мына жасыл түсті матаға ақ түсті гүлдер қояйық деп тұрмыз. Мысалы, мынандай гүлдер, кішкентай. Бұлар сатылымда бар. Негізі алсаңыздар да болады, қолдан жасасаңыздар да болады. Әдемі-әдемі гүлдер. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша бұны жабыстыра аласыздар. Мысалы, біз бірінші бетін қазір жабыстырып бастаймыз, әрлейміз. Бізге керегі пистолет, термопистолет жабыстырады. Мысалы, біз бір бұрышынан бастаймыз. Көбелекшемізді жабыстырды. Мінекі көбелектерімізді жабыстырдық. Енді шетіне гүлдерін жабыстырайық. Әдемі түс болады. Мінекі біздің
бір жастығымыздың беті дайын. Негізі бір бетін ғана жасасақ жетет, екінші бетін жасау міндеттейміз. Енді бізде көк түсті мата, бұған біз ою пайдаланайық деп шештік. Оюымыз қызыл түсті болған соң, бұндай оюларда сатылымда бар. Егер сатып алғыларыңыз келмесе, фетрдан жасауға болады. Өздеріңіз қалауларыңызша ою, гүл, қалаған нәрселеріңізді сала аласыздар. Суретін салып, ойып алсаңыздар болды. Жастығымыз бізде міне қызыл түсті. Төрт бұрышты жастығымызды кесіп алдық. Енді осыны тура ортасынан бүктеп тұрып, ортасын анықтап алайық. Мына жақтан анықтаймыз. Және шет жағынан анықтаймыз. Бір шетін анықтап алдық, енді екінші шетін анықтаймыз. Ортасын анықтап, қайшымен кішкене кесіп, шетін белгілеп қоямыз. Белгілеп қоямыз, сонда бізде ортасы белгілі болады. Ортасы белгілі болды. Енді біз басқа түсте мата аламыз. Мысалы, жасыл түс. Жасыл түсіміз қызыл түсті ашып түседі. Енді бізге кішкентай лента тігеміз мына жерде. Ортасынан белгіленген жерге лента тігіп аламыз. Және екінші жағына да ортасына қойып тұрып лентамызды тігіп аламыз. Тігеміз де, сосын бантик жасаймыз мынандай. Бір ерекше әдемі жастықша болып келіп. Оны қазір тіккен кезде көрсетеміз. Тағы бір жастығымыз бар. Бұл матаға біз жасанды гүлді алдық. Жасанды гүлдің жапырақтары жасыл түсті, және гүлінің жапырақтары сары түсті. Енді осы сары түсті және жасыл түсті пайдаланып, әдемі жастық шығарамыз. Мысалы, біз бұл гүлді жұлып алсақ болады. Жапырақтарын бөлік жұлып алаламыз. Мінекей, гүлін алдық. Ақырындап жапырақтарын шығарып аламыз. Пластмассовый бөліктерінің бәрін алып тастаймыз. Қатты бізге кедері келтірмес үшін тек қана матадан жасалынған жапырақтарын ғана алып қаламыз. Бұндай жапырақшаны қолдан жасасаңыздар да болады. Негізі гүлдер сатылады. Егер қолдан жасауға ыңғайсыздау болса, гүлдерді пайдалана берейік. Міне өзімізге жеткілікті жапырақтарымызбен, гүлдің сары жапырақтарымен және жасыл жапырақтарды алып алдық. Енді өздеріңіз қиялдарыңызға қалай әдемілей берсеңіздер болады. Ақырындап гүлімізді жабыстыра бастаймыз. Дәл солай термоклейді пайдаланамыз. Міне гүлдің түбіне. Гүлімізді жабыстырдық. Мінекей, біздің тағы бір жастығымыз дайын болды. Енді әркімнің ой қиялына қарата әдемілей берсе болады. Біз қазір мүмкіндігінше көрсеттік. Сіздер әртүрлі гүл, әртүрлі ою, әртүрлі түстерді пайдалансаңыздар әдемі болып, әдемі-әдемі жастықтар шығады. Енді жастықтарымызды тігіп жинаймыз. Сыртындағы жастығымыз қазір астарсыз тұр. Мысалы, осылармен астарлаймыз. Егер әдемі жастықты жастануға пайдалансаңыздар, бетіндегі әдемі астарларыңызды алып тастасаңыздар болады. Ол сол үшін біз жастықтарға замок тігеміз. Алынып, салынып үшін. Енді тігіп көрсетсек болады. Енді жастығымызды әрлеп бетін дайындап алдық. Енді оны қаптау әдісін үйренейік. Тігеміз. Тігіп бастаймыз. Жастықты мына өзіміздің жастыққа кигізіп, шешуге ыңғайлы болу үшін біз замокпен тігеміз. Мынандай замок аламыз. Замокты тігіп, ашып және жуып, не ауыстырғанға ыңғайлы болу үшін замогымызды тігеміз. Мінекей біздің жастығымыз. Егер бір бетінде дайындалған әрлеген бетіміз болса, матамыз болса, екінші бетіне әрленбеген матаны аламыз. Біздің замогымыз кішкене шет жағында болады. Төбесіне қоймаймыз, өйткені бізге кедері келтіреді. Мына шеткі жағына қоямыз. Өте ортасына да қоймаймыз. Ыңғайлап. Сол үшін матамызды кішкене шет жағын екіге бөліп кесіп алайық.
неке замогымыз. Замокты бірінші бір бетіне тіге бастаймыз. Бір жақ бетіне тігіп алдық. Енді екінші бетіне тігеміз. Міне, қоямыз да. Екінші бетіне тігіп аламыз. Замогымызды екі бетіне де тігіп алдық. Ол ашылады. Замогымыз беті көрінбес үшін оны тағы да қайтарып, бет кіртігішпен тағы бір тігіп шығамыз. Мінекі замогымыз жабық. Мінекі шетінен ақырындап ашуға болады. Мінекі астыңғы бетіміз дайын болды. Енді беткі түсін дайындайық. Жаңа біз жартылай көрсеттік. Енді мінекі бірінші жасыл лентамыз дайындап аламыз. Ол үшін екеуін қабаттап бір-біріне тігіп шығамыз. Бір жақ лентасын тігіп алдық. Осыны қазір аударамыз. Оң жақ бетіне аудардық. Аударамыз да. Тігісін астына қаратып, алдында дайындаған матамызға тігіп шығамыз. Лентамызды кішкене артықтау алайық. Артықтау алайық та 1-2 сантиметрге көтеріп, шетімен тігеміз. Бірақ кішкене осы да артық орын қала берсін. Бір лентамыз дайын болды, енді екінші лентамызды да дәл солай дайындап алайық. Ленталарымызды тігіп алдық. Неке? Енді осының ортасына байлайтын кішкентай лентамызды тігеміз. Енді оның көлемін өздеріңіз қалауларыңызша алыңыздар. Негізі бір 3-4 сантиметрден артықтау болғаны дұрыс. Неке? Кейін ашылған күнде екке бүктеп, бір тегіс тігіспен тігіп шығамыз. Неке лентамызды аударып алдық. Енді біз екі лентаны байлау үшін осыны екіге бөліп алайық. Дәл ортасынан екіге бөліп алайық. Мына біреусін астыңғы лентаға пайдаланамыз. Бұны қолмен тігіп шығасыздар. Машинкаға кіре алмайсыздар енді. Енді мінекі гүліміз дайын болды. Енді астармен қосып тігеміз. Бір төрт бұрышты, екінші төрт бұрыштың үстіне қойып, шетінен айландырып тігіс жүргізіп шығамыз. Мінекі жастықтарымыз дайын болды. Жастығымыз әрбір үйдің сәнін келтіретті ойлаймын. Мінекі осындай үлгіде жасауға болады, және де өздеріңіздің ой қиялдарыңызға қарай әр түрлі әдемі жастықтар жасай аласыздар. Міне сәнді жастығымыз дайын. Құрметті көрермен, бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.